Абайдың мынандай сөзі бар ғой, Алланың өзі дұрас, сөзі дұрас, адамзаттың бәрін сүй бауырым деп дейді. Содан кейін әділетті сүй дейді, одан кейін Алланы сүй дейді. Абай жай ғана адам емес қой, ол араб, парсы тілдерін өте жақсы білген. Құранның не екенін, Інжілдің не екенін, Тәураттың не екенін бәрін біледі. Араб, парсы тілдерін емес, орыс тілін де жақсы білген ғой. Пушкинге қалай барды? Орыс тілін білгендіктен барды. Пушкиннің өзі Ресейдің ең мықты ақыны. Бірнеше мақала жазған ғой, Құранға арнап. Оның киелі кітап екенін мойындаған ғой. Лев Толстой да мойындаған, Бунин де мойындаған. Ал оны былай қойғанда, Гете де мойындаған. Ол Гете тек қана неміс халқының ұлы ақыны емес, ол әлемнің ұлы ақыны. Құранға деген құрмет өте жоғары. Дінді сылып алып тастайтын нәрсе емес қой ол. Сонау 8-ші ғасырдан келеатқан нәрсені қалай сен бульдозермен сырсаң да кетпейді ол. Тіпті атеистік заманда біздің ата бабаларымыз жасырын оқып жүрді ғой Құранды. Санасынан қалай сылып тастайсың? Сылып тастай алмайсың. Біреу бірден жамандады деген деп соған құлай салатын қазақ жоқ. Киелі кітаптардан үйренетін жер өте көп. Бүгінгі президентіміздің Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясына барғанда Құранға байланысты мәселе көтерді ғой. Құранның киелі кітап екенін, Құранның демократиялық үлкен кітап екенін, киелі кітап екеніне мән берді. Оған тиіспеу керек екенін айтты. Ал шын мұсылман бірде бір киелі кітапты отқа жақпайды. Құранға қол тигізу деген сөз мұсылман әлемін білдіру деген сөз. Сондықтан президенттің жағы Біріккен ұлттар ұйымының атынан 183 мемлекеттің өкілдері отырған жерде Құранға байланысты үлкен сөз айтуы ол құптарлық дүние. Егер біз мұсылманбыз деп есептейтін болсақ, киелі кітапқа деген көзқарасымыз да биік болу керек.